Жалағаш ауданында алғаш рет әкім кубогына арналған футболдан ашық біріншілік өтуде. Жарысқа кент және ауылдық округтерден барлығы 18 команда 200-ден астам ойыншы қатысып отыр. Жалағаштық жастар кез келген салада болмасын аудан мерейін үстем етіп жоғары нәтиже көрсетіп келеді. Ауданда спорт қарқынды дамыған деуге толық негіз бар. Ал бұл турнир тұңғыш рет ұйымдастырылды. Ойынға кәсіби футболшылардан бөлек әртүрлі сала мамандары қатысуда. Жарыстың ашылу салтанатына қатысқан аудан әкімі Қайратбек Сәрсенбаев қатысушыларға сәттілік тілеп, спорт саласындағы айтулы жетістіктерге тоқталды. Ал енді біз спорт саласында үлкен жетістіктеріміз бар. Біз футболдан өткен жылы облыстың чемпионы болатын болсақ, биылғы жылы сол Спартакиадта екінші орын алдық. Әр уақытта да біз жоғары деңгейден көрініп келе жатқан біздің талантты жастарымыз бар. Егер біздің жастарға жағдай жасаса, облыста үздіктің қатарынан толып көрінеді. Алаудоп бәсекесіне 18 команда 200-ден астам ойыншы қатысуда. Командалар бірнеше топқа бөлініп, өзара айналмалы жүйе бойынша тартысқа түсті. Лига жоғары деңгейде өтілуде. Ауданымызда бірінші рет болуда бұл лига. 18 команда алдын ала заявкамен қабылданып, 5-ші тур өткізілуде. Алаңдағы ең қызықты әрі тартысты ойын аудандық әкімшілік командасы мен жеке кәсіпкерлерден құралған құрама арасында болды. Бірінші таймда қақпаға голдар көптеп соғылып, ойын қызу әрі тартысты өтті. Әкімшілік командасының капитаны Нұртас Төлегенов қарсылас команданың қақпасына 2-1 гол соғып, жанкүйерлердің қошеметінен бөленді. Осы аудан әкімі аппаратының командасы осыдан 4 жыл бұрын құрылды. Осы ауданның ішіндегі қаншама мекемелер жарыстарда жүлделі орындарда орын алып жүрміз. Бүгінгі күні ұйымдастырылып жатқан Жалағаш аудан әкімінің аппаратының аудан әкімдігіне арналған кубогына арналған шағын футболдан өткен жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Енді бірінші таймда бізде кішкене қобалжу болды, өйткені біраздан бері ойнамаған ойыншылар болды. Соған қарамастан біз екінші ойында шамалы өзіміз бірінші түсініп жақсы нәтижеге қол жеткіздік. Қос команда бірінші таймды 3-3 есебімен тең аяқтады. Екінші таймның алғашқы минуттарында әкімшілік құрамасы 3-1 голды қақпа торында тулатып, нәтижесінде 6-3 есебімен жеңіске жетті. Жалпы барлық команда турнирге қызу дайындықпен келген. Командалар барлығы жақсы деңгейде қатысып отыр. Осы ұйымдастырушыларға барлығына алғысым шексіз. Бұйырса осы чемпионатта жеңімпаз атануға барымыз саламыз. Жалпы 18 команданың барлығы мықты, бәрі бірінен бірі өткен мықтылар. Осы уақытқа дейін дайындалып, жақсы нәтиже көрсетеміз деген үміттеміз. Айта кетейік, спорт бәсекесі 3 айға созылады. Жарыс соңында жүлдегерлер мен үздік ойын көрсеткен ойыншыларға арнайы жүлделер табысталмақ. Еламан Жаматов, Сырым Өтегенов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.